Атала екінші мәртеде Мұса мен Хидірдің оқиғасын сөйлеуді қалады. Бұл жерде өте үлкен ғибраттар жатыр, міне тыңдайық. Сахих хадистерде келгендей, жалпы Мұса бір хұтпа айтып тұрған кезде, адамдардың біреуі сұрап қалған кезде дейді, жердің бетінде бүгін ең білімді кім деген кезде, Мұса пайғамбар, пайғамбар болып тұрғандықтан, сол нәрсені негізге алғандықтан, Алланың шариғатын тек пайғамбар, Мұса пайғамбар сөйлеп жатқандықтан, мен деп адамдарға айтады. Алайда пайғамбарға берілген білім, ол бір білімі Алла Тағаланың. Әлі қаншалаған білімдер бар. Жердің бетінде күллі әлемді істеп атқан. Пайғамбар тек қана Алланың өзіне берілген бір үлесін ғана істетіп атыр. Содан Хидр деген есімі хадисте келген. Құранда Алла Тағала тек қана Абдум біздің бір құлымыз деген. Құранда өзіңіз қарасаңыз атын айтпауының себебі де ғибрат ол кісінің өзінде емес, оқиғада. Біз көбінесе жаңа тұлғамен байланыстырамыз да қайтарым пайдаланбағандарына кетіп қаламыз. Соқтан қазір сол оқиғаны қарайық. Сол білімді мен білгім келіп тұр. Білім іздеу деген кезде Мұса пайғамбардың ықыласын көрсетіп отыр Алла Тағала. Мен болдым, мен естіп алдым да, мен білу керекпін оны. Деген кездегі ықыласын тексере қараңыздар міне. Ва исқоля Муса. Сол кезде Мұса айтқан еді, лифатаху өзінің қасындағы қызметші балаға. Бұл Юшақ ибн Нун деп пайғамбарымыз түсіндірген. Юшақ ибн Нун. Мұсадан кейін жаңа пайғамбар болады. Сол Юшақ ибн Нун қасындағы жас өспірім бала. Соны ертіп жүреді. Сөйтіп өздерімен бірге балық алады. Ол балық, жаңағы олар тұздап алған деп келген тәпсір кітаптарында сол жолда қарнымыз ашқан кезде жейміз деп. Мұса бұны қызметшісіне айтпайды, өйткені Мұсаға Алла Тағала уахи еткенде сол балығың жоғалған жерде жолығасың деген хадисте. Балығың қай жерде жоғалады, сол жерде жолығасың жаңағы менің құлыммен дейді. Сөйтіп Мұса айтады қызметші балаға жаңа қасындағы. Ла абруху хатта аблуға мәжмағал бахрейни әу амдия хуқуба. Мен енді тыным таппаймын дейді. Сол екі теңіздің кездесетін жеріне, екі теңіздің жолығатын жеріне, шығанақ. Екі теңіздің жаңағы жолығатын жеріне мен бармайынша, сол жерге жетпейінше мен тыным таппаймын. Мен бара беремін, іздеймін, табамын ол кісіні. Жолығамын ол кісіге. Тіпті бұған бірнеше жылдар кетсе де дейді. Сөйтіп екеуі сапар шегіп кетеді. Фәләммә бәләғә мәжмәғә бәйнихима. Сөйтіп олар сол екі теңіздің қосылатын жеріне жеткен кезде нәсия хутахума. Балықтарын ұмытып кетеді дейді. Фәттахуза сабилаху фил бахри сараба. Жаңағы балық суға түсіп кеткен кезде атағалы айтады, теңізді жарып жүзіп кетіп барады дейді. Оны балықты үйтіп жүздірмейді, оны үлкен кит сияқты нелер болмаса, кішкентай балық. Ерекше сондай бір нәрсе жасаған атағалы, теңізді қақ жарып жүзіп кетіп барады дейді балық. Тіріліп кеткен алатаған қалауымен. Сонда екеуі ол жерден өтіп кетеді. Сөйтіп дәл кездесетін жерден өтіп кетеді, балық мына жақта кетіп қалды. Мұса білмейді әлі балықтың жоғалып кеткенін. Ол жаңағы қызметшісіне тапсырып қойған Юшаққа. Сөйтіп екеуі ол арадан асып кеткен кезде, өтіп кетті ғой мына жақтан. Асып кеткен кезде Мұса жаңағы қызметшісіне айтты дейді. Атина ғада ана. Жаңағы түскі тамағымыз қайда? Алып кеш. Лақот лақина мин сафарина хаза насаба. Біз бұл сапарымызда қатты болдырдық қой. Бір тамақтанып, қуаттанып алайық деді дейді. Ол бала оны жоғалтып алғанын біледі, бірақ ұялып айта алмай тұрған. Содан айтады, қойла әра айта із әуейна ілі сұхырады. Біз жана ана тастың үстінде бір демалған едік қой дейді екі теңіздің жолығатын жерінде. Тастың үстінде жатқан кезімізде, білсеңіз еді, сол жерде біз жатқан кезде, жаңа балық суға қарай сырғып кеткен еді дейді. Мен ұмытып кеттім дейді оны, балықты. Уама ансанихи илля шайтану. Оны маған ұмыттырған тек шайтан ғана ғой дейді. Уаттахаза сабилаху фил бахри ғажаба. Ол балық ғажап бір түрде суға жол ұстап кетті дейді. Сонда Мұса бағанағы атаған өзіне білдіргені, соны күтіп тұр ғой ол негізі. Балық қай жерде жоғалады? Ол айтты, балық жаңа біз өтіп кеттік, сол жақта жоғалып кеттірген кезде, сол ғой біздің іздеп жүрген нәрсеміз деп Мұса сол жерде айтады. Міне, мынау қауля зәлика мәкунна нәбғи. Осы ғой біздің іздеп таба алмай жүрген орнымыз. Фартадда ғала әсәрихи мәқасаса. Екеуі бірден сол жерге қарай кері қайтты дейді. Екеуі сол жерге кері қайтып келген кезде, фәуәжәді абдан мен ғибәдіне.
Біздің құлдарымыздан, мына сөзге көп көңіл бөліңіздер, Алла Тағаланың әмірімен істеп жатқан, мысалы, қаншама құлдар, періштелер, мысалы, біздің құлдарымыздың біреуіне жолықты дейді. Түсіндіңіздер ғой? Ана бұндай шаруалар істеп жүргендер көп деп отыр. Періштелер, тағы басқа түгел нәрсені айтып отыр, бірақ Алла Тағала білімінен біздің сол құлдарымыздың біріне жолықты дейді екеуі. Мұса мен Юшаға. Ол құлымызға әтайна көрухматан мен айндина. Өз қасымыздан біз рахымымызды сыйлаған едік дейді. Уаллямнаху мин ладунна илма. Сондай-ақ өз қасымыздан білім үйреткен едік дейді. Енді осы жерде де өз қасымыздан білім үйреткен деген кезде бір ойлап қалу мүмкін. Бұда Мұсада жоқ білім, жаңағы артық білім, күллі білім жинап алған шығар деп. Сонда пайғамбарымыз сасам мына нәрсемізге түсіндіріп кетіп отыр. Ол Хидр осы сөзді жаңағы Хидр айтты дейді оған. Кеменің үстіне жаңағы екеуі қайық үстіне отырған кезде бір торғай келіп қайықтың жаңағы жағалауында бүйтіп арқасына. Сөйтіп жаңағы толқып атқан судан бір шоқып су алады. Сонда жаңағы Хидр айтады. Аллах Тағаланың екеумізге берген білімі дейді. Алланың күллі білімінің қасында мына торғайдың алған тамшысына ұқсайды дейді. Хидр кімді дәріптеп отыр? Алламен байланып, сол байланған бетінде қалу керек адам. Алладан басқа бір жаққа қарай байланып кетпеу керек. Бір нәрсеге қызығып, бір мұжизаға қызығып деген нәрсе. Сонда Хидр айтады. Ей Мұса, Алла Тағала саған өз білімінен сондай бір білім үйретті. Естерімізде сақтап алайық. Саған өз білімінен бір білім үйретті. Мен білмеймін дейді сенің. Саған берілген білімнен хабарым жоқ дейді. Қараңыз. Алла Тағала саған берген білімден менің хабарым жоқ дейді. Алланың маған берген білімінен сенің хабарың жоқ дейді. Пайғамбарлық. Бұл жерде түсінетін нәрсені, құрметті жамағатына, оқиғадағы жаңағы түсінетін нәрсе. Алла Тағаланың бізден қалаған нәрсесі бар. Ол не? Иман келтір. Бізден қалады. Біз бұны істеу керекпіз. Бес уақыт намазды оқы. Істеу керекпіз. Жаңағыдай ата-анаңды құрметте. Яғни шариғаттың күллі бүге-шегесіне дейін ол Алла Тағаланың бізден қалағаны. Біз оны беру керекпіз. Сосын Алла Тағаланың бізге қалайтыны бар. Біз ойламаған жақтан. Ауру кеп қалады. Бақшаң жеміс бермей қалады. Неге болып тұр деген сұрақ туады ғой. Неге бақшам жеміс бермей қалды? Мен намаз оқып отырмын ғой. Соның сырын түсіндіреді Хидр. Жеміс беріп келатқан бақшаңыздың, бақшаның жеміс бермей қалуы сол жаңа Хидрдің істеп жүрген істерімен бірдей сол кездегі. Көрдіңіз ба? Алланың әмірін түсіндіру үшін келтірген да. Міне қарайық енді тыңдайық. Мен сізге ілессем бола ма? Өзіңе үйретілген парасаттылықтан маған да үйретсеңіз деп өтінемін. Қауіла. Хидр айтты дейді. Расында сен лән тастатыға мағия сабыра. Сен мен бірге сабыр ете алмайсың дейді. Сен де мен істеп атқан істің бәрі ерсі көрінеді қазір. Сен түсінбейсің, сен сабыр ете алмайсың. Сенің істеп жүрген нәрсенді мен түсінбеймін дейді. Халыққа түсіндіріп атқан кезде. Көрдіңіз ба? Сосын айтады Хидр оған. Уа кайфа тасбиру аля ма лам тухит бихи хубра. Хабарың жоқ нәрседе. Қалайша менің қасымда жүріп сабыр етесің дейді. Қауіла. Мұса айтады. Сатаджидуни инша Аллаху сабиран. Алла қаласа мені төзімдіден, сабырлардан табарсыз. Уала ахсилака амра. Мен сіздің ісіңізге тілазарлық қылмаймын. Қасыңызға ерейін. Қауіла. Сол кезде жан Хидр айтады. Егер де فَإِنِ اتَّبَعَتَنِي егер де сен маған еретін болсаң فَلَا تَسْأَلْنِي عَنْ شَيْءٍ еш нәрсе сұрама менен. Мына жерде сахабаларға сабақ кетіп жатыр. Пайғамбарға ердің ба? Сұрай берме, басын қатыра берме. Көрдіңіз ғой. Мысалы бір мысал келтіріп кетейік. تَدْرُونَ مَا الْمُسْلِمُ деп пайғамбарымыз сасам айтады. Білесіңдер ма мұсылман деген кім? Бізге қазір ондай сұрақ қойылса, біз айтып береміз. Бірақ бізден жақсырақ білген сахабалар Аллаху ва расулуху алам дейді. Аллах және елісі жақсырақ біледі дейді қараңыздар. Әл муслиму мән сәлима, сәлима нәсу мин лисанихи ва ядихи. Мұсылман дегенім дейді. Енді оларда иман тұр, бес уақыт намаз бар дейік, жаңағы оразасы бар. Бұның ешқайсын сөйлемейді ғой пайғамбарымыз. Негізгі атрибутын сөйлейді.
Намаздардан кейінгі бойында бар ма, жоқ па, жиналған ба, жиналмаған ба? Бәленбай жылдың стажында, мұсылмандық стажында. Ол не деген кезде? Адамдар дейді, оның тілі мен қолынан бейбіт болса, ол мұсылман дейді. Қарасы қандай нәрсені айтады да? Одан кейін сұрайды. Атадруна мән әл-мүмин. Білесіңдер ма? Мүмин деген кім? Біз айтар едік, ақидасы дұрыс адам деп мысалы. Олар айтады, біледі ғой күллі нәрсені. Аллаху ва расулуху алам. Мына нәрсе мұсылманның бойында қалыптаспай, ол алысқа бармаймыз біз. Аллах және елісі жақсырақ біледі. Қарасаңыздаршы қандай нәрсе. Әбден піскен, мынандай оқиғалардан алып атыр олар сабақты. Сонда пайғамбарымыз сасым айтады, Әл-мүмину мен әминаху нәсу алі әнфусихим ва амалихим. Мүмин дегеніміз ол сондай адам, адамдар өздерінің жандары мен малдарын дейді тапсыра алады дейді оған. Ал керек болса. Иманның негіздерін атаған жоқ. Тағдырға иман келтіру, періштелерге, Аллаға жоқ. Адамдар өздерінің жандары мен малдарын оған тапсыра алады дейді. Еш қорқпастан. Көрдіңіз бе, иманның өзегі қай жақта құрметті жамағат. Жаңағы мұсылмандықтың өзегі қайда жатыр, имандылықтың өзегі қайда жатыр міне. Осы нәрселер жаңағы айтқымыз келгені бұл екі хадисті айтқан себебіміз Аллах және елшісі жақсырақ біледі деген нәрсе. Сосын сабыр ету. Сонда сахабаларға күніге жаңағы азап қиын сондай нәрсе келіп жатқан кезде кезінде Мұсаның қауымына сондай нәрсе перғауын тарапынан істелген кезде олар Мұсаға не деді? Біз сен келгенге дейін жапа шегіп едік. Сен келгеннен кейін де зиян көп болып кетті. Сахабалар айтпайды олай. Көрдіңіз ғой. Хаббаб ибн Арт тек бір нәрседе ғана келіп айтты Аллаһтың елшісі. Қай уақытқа дейін жалғасатын ау деді. Неге болып жатыр деген жоқ. Қай уақытқа дейін жалғасатты. Адам бір сабырлығын өлшеп алғысы келеді. Төзе аламын ба, төзе алмаймын ба дегендей нәрсе. Міне сол нәрсе болып жатқан кезде істің жағдайына қарасам, Биләл ұрлып жатыр, ұрлып жатыр. Ұрлы жатыр. Сырттан қарасаң жаман нәрсе болып жатыр Биләлмен. Хидр ар жағын көрсетейін деп тұр. Бұл жаман нәрсе емес дейді. Бұл жақсылыққа апара жатқан жақсылықтан алғы шарты дейді. Мынау хижраның 5-ші жылы болса, енді Құдай қаласа 18 жылдан кейін Мекке ашылады. Мекке, жаңа Мекке ашылады, Мединада орнайды. Уже пайғамбарымыз салсам, анау Рим империясы мен Парс империясының елшілерін жіберіп жатыр исламды қабылдаңдар деп қараңдар. Сол нәрсенің күллісінің алғы шарты бүгін Меккеде осылай болу. Төзе білу, Алла үшін төзе білу да. Осындай жағдайда өтіп атқан кезде, біз кейде мысалы, ойымыздағындай қалаймыз. Мысалы, жаңа бақшаңыздың жеміс беруін қаладыңыз. Ол жеміс бермей қалды. Сыртқы нәрседен өзіңізге қарай көңіліңіз түсіп, онда сіз сыртпен қабылдап атқан адамыз. Бұл жерде иман жұмыс істеп атыр деп айтылмайды. Алланың тағдырына разы болу деген нәрсе бұл жерде істеліп жатқан жоқ ол. Міне қараңыздар енді сөйтіп Мұса пайғамбар жаңа кімге жолға ілесті. Егер сен маған ілесетін болсаң, шартымыз былай дейді. Сен менен еш нәрсе жайында сұрамайсың. Хатта ухдиса ляка минху зикра. Мен өзім бастап саған айтпайынша. Өзім бастап айтпай сұрамайсың. Келістік. Деп Мұса шықты. Фанталақа. Екеуі де аттанды. Хидр өзінің жаңағы кезекті тапсырмасында. Оған дейін тапсырмаларын орындап жүрген еді. Кезекті тапсырмасына Мұса кеп қалды. Серік болайын деп. Изароки бафис сафина. Сөйтіп екеуі бір қайыққа мінеді. Қайыққа мінгендері сол еді дейді. Хидр қайықты шұқып тесіп отыр. Қайыққа теңізге шығып бара жатқан қайықты кім теседі оны? Батамыз ғой қазір. Не деп ойлауға болады өзі? Мұсаны түсінеміз біз осы жерде. Сонда Мұса, ахарақта хали туғриқа ахля. Мынаның қайықтың ішіндегілерді суға батырам деп тесіп атсың ба? Лақата жетті шайян имра. Сен бір сорақ істеп қойдың дейді. Хидр оған қарап айтады, салмақты, ұстамды, Алланың тапсырмасын орында батыр ол. Алла тағала солай істе деген оған. Әлем ақул иннака лән тастатиға мағия сабыра. Ей Мұса, мен айтпадым ба саған, сөзсіз сен менімен сабыр ете алмайсың қасымда жүруге. Менің қасымда сұрағы аз, сұрағы жоқ адам ғана ере алады. Мұса түсіне қояды,
قال لا تؤاخذني مين كنالمانز بما نسيتو مين متقبتم متقبتم ومتوب كرسب قيدم أرلاس قيدم سك ولا ترخيقني من أمري أسرة مين قيت قيت بنا معن عيتب يجي بلا يستيس نتب قيت قيت عيتب معن قيند خجاس مانز جا كيشر من دقاب لانز جاخس فانطلق قيتران يكيو كيلس تفسر مقتدان حتى إذا لقي غلاما فقتله Сөйтіп Хидр келе жатты, арнайы тапсырмамен келе тұр ғой ол. Өзі көрсетілген, бала көрсетілген бір баланың қасына келді де, баланы сол жерде өлтіре салды. Алланың ісін түсіндіріп отыр. Алла істейді ғой бұл нәрселерді. Біреу өліп қапты, біреу бүйтіп қапты. Жаңада мысалы, көрініп тұрған ауылдан көрінбей тұрған бұлт жақын дейді. Бір жаңбыр жауып кетті дегендей. Біз ойлағандай болмайды. Алланың әмірі. Соны түсіндіріп отыр. Сөйтіп жаңағы баланы өлтіріп қойған кезде қола а қотәлті нәфсен зәкиетін беғойри нәфсен ешқандай қылмыс жасамаған кінәсіз жанды неге өлтірдің сен лақаты жетті шей әннукро мүлде теріс іс істеп қойдың сен әй Хидр қола әлем әқуллака иннака лән тастатиға мағия собра мен саған айтпадым ба сөзсіз сен менімен сабыр ете алмайсың қасымда жүруге قال إن سألتك عن شيء نصودي برقيات نجدة يجد من سنين بدان كين تاغ برنر ستورا سراب قيسام فلا تصخبني بولد من قصنا يتبيع قوي وصل كيلسيك قد بلغت من لدني عزرا من طرف من سلطة وتكو بيستجوير نغويت فانطلق حتى إذا أتيا أهل قرية يكيو كيلسة تفسر مغاكيل كيلجاتر في تبرا أولغا كيلدة Сол ауылға келген кезде истат ғама. Қарындар ашып тұрғаннан кейін бізге тамақ бересіздер ма, қонақ қылып жібересіздер ма дейді. Ауылдың тұрғындары не істейді? Фа абау ай юдайифухума. Олар екеуін Хидр мен Мұсаны қонақ қылудан бас тартып. Жоқ, барыңдар дейді. Хидр осы жерде тағы бір тапсырманы үйретіп кетіп отыр. Біз адамдардың көңілі үшін өмір сүрмейміз бұл өмірде. Біздің настроение деген нәрсені ұқпаймыз біз. Біз сұрадық берді, сұрадық бермеді. Ешқандай нәрсе әсер етпейді бізге. Өз жұмысымызды істей береміз дейді ары қарай. Көрдіңіз ба? Жаңа жерде жаңа неге тамақ бермейді бұл ауылдың адамдары деген нәрселер, ондай нәрсе жоқ. Адамды таныған адамға ренжімейді ешқашан. Алланы таныған Алланы ренжітпейді. Қағида. Адамды таныдың ғой кім екенін. Адамға ренжіме енді. Егер ренжісең, сен әлі адамды танымаған адамсың. Сондықтан екеуі тамақ сұраған кезде олар бас тартады, бұл екеуін қонақ қылуға дейді. Сөйтіп ары қарай кетіп бара жатыр Хидр, тапсырма белгілі. Хаваджада фиха джидаран, сөйтіп сол ауылда бір құлап жатқан қабырғаны дуалды көрді дейді. Атаға тапсырма берді, мына дуалды көтер. Соң балшықты илеп, жаңағы дуалды көтеріп, кәдімгідей қойып қояды. Жер алып, жерге фундамент салып қоймасаң, біреуге алып кетеді деген нәрселер болды ғой бір. Сол сияқты бұл жер ешкімдікі емес, дуалды көреді де, ана жерде иесі бар екен ғой деп адамдар өте беру керек. Сөйтіп құлағалы тұрған бір дуалды көтеріп қояды дейді Хидр. Сол кезде Мұса шыдай алмай тағы бір айтып қалады. Қала ләу шиқта ләтті қаста алейхи әжіра. Ана адамдардың тамақ бермеуі оқиғасы міндетті түрде болу керек болған. Сіз ба? Анау тамақ бермегеннен кейін сен бұл елді жек көресің. Бұл елді жек көргеннен кейін бұл елде жақсылық істеген келмейді. Немесе істесең міндетсінесің. Не ақы сұрайсың? Соны айтады. Мына дуалды көтердің еңбегі ақы алсаң болады ғой енді. Сонда жаңағы кісі айтады. Хидр. Хаза фироқу байни ва байника. Әй Мұса. Міне екеуміздің ажырайтын уақытымыз келді. Осы жерде екеуміз ажыраймыз. Мен саған сен сабыр ете алмаған істердің сырын айтып берейін дейді. Ал енді сырын тыңдап шығайық. Әмма сафина, әлгі мен тесіп тастаған кеме. Сен бер жағынан қарадың дейді оны. Әрдайым Алла тағаланың сізге бір жақсылық қалауы жағымсыз бейнеде кеп қалуы мүмкін, бірақ ар жағы қайырлы. Мұны тек мұсылман жаңағы адам түсінуі мүмкін. Әлгі кемеге қайыққа келетін болсақ, ол қайық міскіндердікі еді дейді. Бұл міскіндер сол қайықпен шығып,
Арна жагалаудан ана жагалауга адамдарын да апарып тустап, сүйтүп бир эңбек акы тауып, балыгын аулап жолда. Өстүп бир жалгыз бир көйлөгө буларды. Будан ажырап калса булар, булар аттан кырылып калат. Аргы жагалауга бул кеме сау түрүндө баратын болса, о жакта бир патша тур. Күллү жагын эне өзүнө алып алган. Ар бир кеме келген сайын карандар дейт, анын кайыгын карандар, кемесин карандар. Жакшы экен, бүтүн экен десе, болду менеке барай дейт. Осындай бир патша тур. Сону жаңа Хидир айтып атыр. Осы мискиндердин кемеси кайык эт дейт ал. Олар теңизде сол кайык менен эмбек табады. Мен ол кемени закым заводга каладым дейт. Айып жасап коюуга. Патшага анамай каладым. Эй, мынаны бересиңдер дейт. Вакана вараакум малик. Оларда ар жакта бир патша күтүп тур дейт. Яхузу кулла сафинатин гасба. Ким келет кемесин тартып алат да кууп жиберет болду. Яғни, жүрейін деп тұрған автобустың жүрмей қалуы, ұшайын деп тұрған ұшақ ұшпай қалуы. Сен біздің білмейсің, біз қап қоятын болдың ғой деген аяқты жер тұрамыз, біз қап қоятын болдың ғой деген. Сен білмейсің ғой. Алла біледі. Алла тағала солай істейді. Өйткені оның қалағаны саған қайырлы да. Біреуге мысалы мансап беріліп жатса да, сен мансаптың бер жағын көресің ғой. Адамдар көріп жүрген жағы. Бірақ оның ар жағын не болатынын білмейміз ғой. Міне сол сияқты істің бер жағын көру Алланы тануға жеткіліксіз, істің ар жағын көрмейінше деген нәрсе үшін бүгінгі сахабалардың қиналып атқаны ол емес негізгі нәрсе. Ол алғы шарт ертеңгі жақсылықтың. Сол нәрсені сахабалар жете түсіну үшін осы оқиғаны хабарлап отыр. Хидр мен Мұсаның арасындағы оқиға Хидрдің өзін таныстыру үшін айтылмаған Құранда. Жаңағы сахабалардың жағдайына түсіп, жағдайды түсіну үшін түскен нәрсе де ол. Кеменің жағдайы осындай. Ал енді әлгі балаға келетін болсақ, өлтіріліп қойылған. Ол баланың ата-анасы мұмин еді. Фахошина ан юрхиқахума туғиянан ва куфро. Бұл бала қазір секіріп ойнап жүр, доп ойнап жүр. Бірақ бұл бала ертең кәпір болып өлетінін біледі ата-ана. Кәпір болуымен қоса ата-анасына көп зиян жасап жіберетін бала болып өскелі тұр. Алла тағала білімі қамтыған, бұл баланы ата-анасы мүмин болғандықтан қараңыз. Бұл баланың жамандығын көрсетуді қаламады да, өлім жібере салды. Енді қараңыз ар жағы. Фа'арадна ан юбдилахума. Сондай Алла тағала бұл баланың орнына жақында бұларға екеуіне басқа бір баланы айырбастап белгісі тұр дейді қараңыз. Хойру минху. Одан хайырлы, одан да хайырлы. Закатан, тазалықна, жан тазалығы тұрғысынан, одан қанша хайырлы. О ақраба рухма, ата-анасына деген рахымы сондай жақын керемет, басқа бір баланы айырбастап бергелі тұр. Олай болса біреудің бір баласы шетінеп кетсе, не деп айтылады мысалы? Я Алла, орнына бір жақсысын бергелі тұрған шығарсың, деген нәрсе. Мына тағдырға, құрметті жамағат, тағдырға деген иманда, анау тағдыр туралы көп сөйлеу емес. Оның ішіндегі бізге ең көмектесетін нәрсесі керегі. Ол амалы тағдырға деген иманның. Ол амалдың ең қай жері деген кезде, басына қиыншылық түскен кезде, бірінші категория мұсылманның Алладан келгендігін білеу. Біріншісі. Алла тағала тарапынан келді басыма түсті. Танудан басталады бірінші. Алламен байланыстырудан басталады. Ең бірінші осы нәрсе. Екінші. Одан бара-бара сабырлық дегенге көтеріледі. Қиыншылық келген кезде сабырлы болу, өзіңді ұстай алу, төзімді болу, дұрыс сөз ғана шығу, әйтпесе үндемеу. Үшінші мәртебесі көтеріледі тағдырға деген иманның разы болу тағдырға. Бұл пайғамбарлардың, сахабалардың жолы. Разы болу деген. Мысалы, бақша жеміс бермей қалды деген кезде. Мысалы, сахабалардың бірнеше баласы болып, біреуі шетінеп кетсе, олардың кез келген айтатын, альхамдулилла, барлық мақтау Аллаға, біреуін алып, көбін қалдырған дейді. Бір мүшесі жараланып, кесіліп қалатын болса мысалы, альхамдулилла, бір мүшемді алып, қалғанын қалдырған дейді. Немесе, кешегі шайқастардан кейін қаншама жаңағы ерлер қаза тауып, шахид кетіп атқан кездегі әйелдер сөзін естісеңіз сіз. Аллаһтың елшісі аман ба деп сұрайды әйел адам. Ондай таң қаласыз.
Күйеуіңіз қайтыс болса, әкеңіз қайтыс болса, балаңыз да қайтыс болды деген бір әйелге айтылған кезде ансарлық мысалы. Пайғамбар тірі ме дейді? Иә дейді. Пайғамбар аман болса, біздің басымызға түскен қиыншылық түгемес қой дейді. Немесе балаларыңыз шахид болып кетті деген Ханса деген Қадисия шайқасында айтқан 4 баласы бірдей кеткен сол шайқаста. Алхамдулла, үміт етем Аллаға, сол 4 баламен бірге өзінің рахымында мені жинасын деп дейді. Тағдырға иман деген осы жаққа қарай ұмтылу керек. Ал енді анау ішіне кіріп, андай бір талас тартса, бос нәрсе оның бәрі. Сондықтан осы нәрселермен ана екінші қырын түсіне білу керекпіз. Жеміс бермей қалды ма? Ей Алла, сондай аспан мен жер толы күнәларымды кешіргелі тұр екенсің ғой, кешіре көрші мені. Болды. Бір бақшан құрбан кетті ақыретте күнәсіз келуің үшін. Соны да түсінбейсіңдер ма дейді бізге мысал Құранда. Сондай нәрсе бар құрметті жамағат. Сізге қалғанып жатқан нәрсе бірден деген кезде нәпсіңізге жағымсыз болып көрінгенмен, егер Алланы танысаңыз сіз расында, сізде проблема жоқ. Проблеманы біз соны түсінбегеннен кейін өзімізге өзімізді жасап, су әкел, дәрі әкел, жүрегім, давлением деген нәрсені біз жасайтын оны. Болды. Ол біз сабыр ет деген сабырын істей алмадық, разы бол деген нәрсесін істей алмадық. Менен баласы өліп қалды. Сөйтіп олар хайырлысын тіледі, орнына атағыла жақында жап жақсы бір баланы бергелі тұр екен. Бұл балаға қатысты оқиғаның құпиясы. Уаммал джидару. Ал енді ана дуалға келетін болсақ, сен еңбегі ақысыз неге көтердің дедің ғой. Ол бір екі баланы кеді дейді. Ол дуал жаңағы екі балаға тиесілі жерді көрсететін дуал. Ятимейни. Ол екі бала жетім бала. Фил Мәдина. Екеуі қалада жүр қазір. Кейін олар әкемізден қалған қонысқа барайық та сол жақтағы жерімізді бір өңдеп алайық деп келеді. Сол келген кезде не болады? Вакана тахтаху канзун лахума. Ана дуалдың астын сәл қазырақ қасса, астында қазына жатыр дейді. Сол қазына жатқан жерді көрсетіп қою, Алла Тағала маған берген тапсырмасы дейді. Ваястахрижа канзахума. Ве рахматан мин раббик. Раббыңнан болған рахыммен сол қазынаны ертең екеуі шығарып алу үшін дейді. Қараңыздар. Неліктен бұл нәрсе ол екі балаға істеліп жатыр, жетім балаға десеңіз, мынандай себебі бар екен бұны. Вакана абухума салихан. Екеуінің әкесі салиқалы еді дейді. Көрдіңіз ба? Біз өз жағдайымызды жасап аламыз. Одан кейін балаңдыкін жасайсың, одан кейін немереңдікін жасайсың. Де, оның бәрі өлшенген дейді Алла Тағала. Түсінбейміз дейді сені. Сен салиқалы бол, еңбегін жаса, балаң балиғатқа толсын, еңбекке шығар. Ол сенің салиқалылығың, әкенің салиқалылығы ана екі баланың далада қалмас үшін Алла Тағала амалыңызды жоймайды екен уәдесі ол. Балалары үшін қорыққан әкенің ақиқаты қай жерде десеңіз, салиқалы болуда ғана. Салиқалы болмасақ тапсыру қиын баланы Аллаға. Түсіндіңіз ғой. Балаңның жағдайы мен жасай берейін дейді ертең. Мәңгімін ғой дейді мен Алла Тағала. Сен өліп қаласың. Мен оның жағдайын жасай. Сен маған тапсырсаш дейді істі. Не істеу керекпін сізге тапсыру үшін? Я Раббым десең, салиқалы бол дейді. Болды. Басқа саған жүктемейміз. Салиқалы болсаң, балаларының жағдайын жасаймыз дейді сенің. Міне, әкесі салиқалы еді дейді екеуінің. Бұл жетім балалар әкесі дүниеден озып кеткеннен кейін екеуі жетім қалған. Сол жаңағы ана дуалдың астындағы өздеріне тиесілі қазынаны шығарып алу үшін сол жерге дуалды мен орнаттым дейді. Енді ей Мұса, сен тыңда. Уама фаалтуху ан амри. Осының бәрін мен өз ісім емес дейді жасағаным. Осы жасағанымның бәрі менің өз ісім емес дейді. Ол Алланың ғана ісі еді дейді. Залика тауилу ма лам тастиғ алейхи сабра. Сен мүлде шыдай алмаған істердің сыры осы дейді ей Мұса.